Сейчас брифинг Центральной избирательной комиссии. Новые данные к этому часу озвучит член Центра избиркома Сабила Мустафина. Сразу после вернемся и продолжим выпуск. Қайырлы күн, құрметті отандастар. Қазақстан Республикасының орталық сайлау комиссиясы хабарлайды. Облыстардың, республикалық маңызы бар қалалардың және Астананың аумақтық сайлау комиссиялары ұсынған деректерге сәйкес Астана уақытымен сағат 14:00-дегі жағдай бойынша өңірлерде азаматтардың келуі. Абай облысы бойынша 69.32%, Ақмола облысы бойынша 51.04%, Ақтөбе облысы бойынша 53.21%, Алматы облысы бойынша 40.85%, Атырау облысы бойынша 52.56%, Батыс Қазақстан облысы бойынша 43.85%, Жамбыл облысы бойынша 52.74%, Жетісу облысы бойынша 52.17%, Қарағанды облысы бойынша 53.75%, Қостанай облысы бойынша 53.15%, Қызылорда облысы бойынша 59.18%, Маңғыстау облысы бойынша 53.40%, Павлодар облысы бойынша 52.55%, Солтүстік Қазақстан облысы бойынша 53.10%, Түркістан облысы бойынша 76.61%, Ұлытау облысы бойынша 68.32%, Шығыс Қазақстан облысы бойынша 52.99%, Астана қаласы бойынша 39.79%, Алматы қаласы бойынша 24.17%, Шымкент қаласы бойынша 51.69%. Жалпы алғанда еліміз бойынша сайлаушылардың белсенді дауыс беруі байқалады. Бұл ретте Түркістан, Абай, Ұлытау және Қызылорда облыстарында сайлаушылардың келу көрсеткіштері ең жоғары. Сағат 14:00-дегі жағдай бойынша республиканың 6.113.621 азаматы бюллетень алды. Ол тізімге енгізілген азаматтардың 51.16%-ын құрады. Қазақстан Республикасының шет мемлекеттердегі өкілдіктері жанынан құрылған 68 сайлау учаскесінің 63-інде дауыс беру жүріп жатыр. Барлық сайлау учаскелерінде дауыс беру процесін кандидаттардың сенім білдірген адамдары, саяси партиялардың, қоғамдық бірлестіктердің және бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері байқап отыр. Дауыс беру учаскелеріне келу туралы келесі ақпарат Астана уақыты бойынша сағат 16:05-те беріледі. Назарларыңызға рахмет. Добрый день, уважаемые соотечественники! Центральная избирательная комиссия Республики Казахстан сообщает, согласно данным, представленным территориальными избирательными комиссиями областей, городов республиканского значения и столицы, по состоянию на 14:00 часов времени столицы явка граждан в регионах составила по области Абай 69.32, по Акмолинской области 51.04, по Актюбинской области 53.21, по Алматинской области 40.85, по Атыраусской области 52.56, по Западно-Казахстанской области 43.85%, по Жамбылской области 52.74%, по области ЖТСУ 52.17%, по Карагандинской области 53.75%, по Костанайской области 53.15%. По
Кызылординской области 59,18% приношу извинения. По Мангыстауской области 53,40%. По Павлодарской области 52,55%. По Северо-Казахстанской области 53,10%. По Туркестанской области 76,61%. По области Улытау 68,32%. По Восточно-Казахстанской области 52,99%. По городу Астана 39,79%. По городу Алматы 24,17%. По городу Шымкент 51,69%. В целом наблюдается активное голосование избирателей по стране. При этом самая высокая явка в Туркестанской области, в областях Абай, Улытау, а также Кызылординской области. В общем, по стране на 14:00 часов получили бюллетени 6 113 621 граждан, что составляет 51,16% от числа включенных в списки для голосования. Из 68 избирательных участков, образованных при представительствах Республики Казахстан за рубежом, в 63 идет голосование. Практически на всех избирательных участках за процессом голосования наблюдают доверенные лица кандидатов, представители политических партий, общественных объединений и средств массовой информации. Дальнейшая информация о явке на участке голосования будет предоставлена в 16:05 часов по времени Астаны. Благодарю вас за внимание.